Өзекләндіру үшләрінден сын 6-6 балалар бақшасын ашу тантанасы шахар күнінде озған сүйінішілі вақиғалардың шираттағысы болды. Бақшаны тантаналы түсті ашуда қытнашқан Татарстан президенті Рустем Минниханов қытлауларын еріштірген. Республиканың Зей районы кураторы Фәрит Ханифов. Зейлілерінің хар түрлі социаль программаларда актив қытнашуын белгіләді. Үлгір жеті сифатлы оңышлы үш алып баруларын. Республикада хар юнәлішті олдыңғы болуларын юғары бәйеләді. Сегодня более 30 программ работают на то, чтобы население нашей республики, граждане, получали хорошие услуги и в здравоохранении, и в образовании. Сегодня праздник пришел и в этот детский сад. Викматур Исмина, Алтыншеш. Я пожелаю работникам детского сада, заведующим, всем воспитателям и, конечно же, детишкам, чтобы вот такой прекрасно отремонтированный детский сад приносил радость. Район башлығы Разив Керимов та өзінің құтлау сөзлерін, изгі тілеклерін жеткірді. Все школы городские прошли через программу капремонта, и каждый год увеличиваются вот такие красавицы объекты детских садов, которые, конечно, еще лет 20-30 без никаких проблем будут служить нашему населению и, конечно, подрастающему поколению, нашим детям. Әлігі бақша мұнан 3-10 ел әлік пайдалануға тапшырылған болса да, мұңаршы капитал түзіклендірілмеген болған. Республика программасы қысаларында башқарылған түзіклендірушілеріне 24 миллион сум көлемінде ақша бөлінген. Береде толасынша түбе ябылған. Бинаның тышқы фасады жылтылып, заманша материал керамик гранит плита белән тышланған. Бақшаның электр шілтерлері, су һәм жылылық системалары, канализация алыштырылған. Бірінші қаттағы ойын бөлмесі жылы иден системасы түшелген. Барыбызны да бүгінгі бәйрәм білә қытлайым. Біз бүгін бірді шушындай матур бақшада ішлейміз, яшейміз. Мұнда барлық шартлар тудырылған. Балаларымызды мәктепке Қонақлар бақша бөлмелерін қорап шығып, ясалған ремонттан қанағат қалдылар. Әнәнилер өз ширатында ұсталықларын көрсетірге ашықтылар. Бақша ашылуға әтиянилер балалар бекшат болулары білән ұртақлаштылар. Республика район жетекшілігіне рахматларын білдірділер. Адиля Бурханова, Игорь Майоров, Татарстан хабарлары.